саламатсыздар ма? Бүгін біз қойдың етінен бұқпа жасаймыз. Ол үшін бізге қойдың еті керек. Және де осындай кусоктармен турап, осындай сүйектермен дайындап аламыз. Ет турау процесін көрсетейін. Дальше пісіргенімізді тағы да түсіреміз. Құйрық май. Міне бір құйрық майды астына. Және де осы бір қойдың еті. Етті осындай кусоктармен мияктарын бір бөлек пока тураймыз. Сүйегі бар еттерді бөлек тураймыз, себебі оны сүйегі бар еттерді астына саламыз. Қазанның табиғат аясында осылай қазанға жасаймыз. Сүйектерді омыртқаларымызды осылай екі-екіден бір-бірден бөліп аламыз. Етімен бірге қалдырған жақсылап болады. Себебі жегенге ыңғайлы. Осылай сүйектерін жатқызып аламыз. Бұқпамыздың етін дайындап алғаннан кейін қалған бөлшектерін дайындауға кірісеміз. Ол үшін бізге жуа 1 килограмм тәтті бұрыш, 2 килограмм картошка, 1 капуста және 2 килограмм помидор керек. Погода кішкене бұзылып тұр, соған байланысты даусым дұрыс естілмейді. Ал біз бастаймыз. Жуамызды жартылай көлсіретіп етіміздің арасына салуға. Бұқпа дейді, бір жақтарда сірне дейді. Бізде бұқпа дейді, сондықтан біз бұқпа жасаймыз. Тәтті бұрышымыз морозильникте қалып қалыпты кеше. Сондықтан кішкене осындай мұз болып тұр, су болып тұр. Бұзылып кетпеген. Видеода әйтпесе жазатындар бар ғой. Табиғат аясында жасағаннан кейін бәрі таза. Іш құрылысын, шек, қарын ондайлар салмаймыз. Чисто ет және осындай овощ, көкөністер. Күн кішкене жел болып тұр. Сол себептен кішкене даусымыз естілмеуі мүмкін. Осылай дайындап аламыз. Бәрі жуылған, бәрі таза. Енді помидорымызды осындай артын алып тастасаңыздар да болады. Немесе қосып жүрсеңіздер де болады. Құйрық майын саламыз.
ет өзінің суына пісетін болғандықтан жабысқанмыш. Сол күнді штативқа алып қойып түсіріп жатсам, памятный болып қапты. Оказывается, мен қарамаппын оны. Салып тастадым сіздерге көрсетпей. Міне 1 сағаттай уже қайнады. Мен осылай ақырындап қайнату керек 2 сағаттай. Мен үйден міне картошкасын майға жеке қуырдым. Енді осы картошкасын ақырындап бетіне салу керек. Картошкасын бірге салсақ та болады, просто мен алдыңғы жолы істегенде осылай бөлек салғам, дәмдірек болды. Сондықтан сіздерге солай бөлек салуды айтып жатырмын. Етіміз почти. Етіміз почти үзіліп тұр уже. Осылай картошкасын бөлек саламыз. Еттің жұмсақтығы уже картошкаларды шай үстінен бассақ, просто кіріп кетіп отыр өздері. Ет уже болжап тұр. Енді бір 40 минут сондай қағда пісіреміз. Тарсылдатып қайнаудың қажеті жоқ, осылай ақырындап былқылдап пісу керек. 2,5 сағат уақыт өтті. Бұқпамыз талғанын дайын. Бетіне капустасын, иә. Иісі мұрын жарып бара жатыр. Да? Иісі, иә, иіс деген. Камера иіс бермейді әйтпесе. Мықты болушы еді. Ау? Бетіне де салсаңыздар болады картошкасын. Супер. Қазір басты да көрсетеміз сіздерге. Әдемі былқылдап тұрады. Оппа, байқансана құлайын деп тұржан. Анау немді, аха. Оң кеп ма? Жоқ. Оппа, байқанса. О, керемет. Ана картошкасын бетіне шығару керек едік, е? Жерде бас. Көп жаман дейін, иә? Қыз тоқты. Анаға сорпа қимаппын ғой. Иә, Я бірінші тап кеттім.
Әкел, мама. Зелень істеме. Міне бұқпамыз дайын. 2,5 сағатта дайын болды. Мына үйдің үлкендеріне бас пен жамбасты бөлек пісіріп алдық. 2 сағаттық ет.